Сәлеметсіздер ме? Менің атым Тайбек Әлихан, үшінші сынып оқушысымын. Отырар жалпы орта мектебі. Мағжан Жұмабаев. Мен жастарға сенемін. Арыстандай оты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты. Мен жастарға сенемін. Көздерінде от өнер, сөздерінде жалын бар, жаны құмар оларға. Мен жастарға сенемін. Жастық қандар балапан, жая қанат ұмтылған, көздегені көк аспан. Мен жастарға сенемін. Жұмсақ мінез жібектер, сүтті таза жүректер, қасиетті тілектер. Мен жастарға сенемін. Тау суындай көлдер, алыны алыс елдер, алтын арқан жеріндер. Мен жастарға сенемін. Қажу бар ма тұлпарға, тал бар ма сұңқарға, иман күшті оларға. Мен жастарға сенемін. Алаш айдын ұраны, қасиетті Құраны, Алаштың олар құбыраны. Мен жастарға сенемін. Мен сенемін жастарға, Алаш атын аспанға шығарар олар бір таңда. Мен жастарға сенемін.